Армысыздар, құрметті оқырмандар. Бұл видео тағы да әділдік талап ететін видео. Егер де Қазақстанда әділдік болатын болса, мен бұған жауап бермейін деп едім, бірақ та оқырмандардың сұранысы бойынша жауап беруге тура келді. Барлықтарыңыз көрдіңіздер. Менің бұрынғы продюсерім, атақты әзілкеш Тұрсынбек Қабатовтың жары Мөлдір ханым маған жала жауып сұхбат берген. Барлықтарыңыз көрдіңіздер. Жанындағы журналистер менің дене бітіміме тиісіп, үстімде мысқылдап күліп отырғандарын көріп, менің қатты намысым ұстады, жүрегім ауырды. Менің де бойымда намысым бар, мен өзімді ешкімге таптатпайтын қызбын. Және де өткенде айтқандай, мен ешкімнен қорықпаймын. Кімнің жары болсаңыз да бірден айтайын. Астанаға арман қуып келдім. Жас болған соң, бойымда жалыным болған соң, Астанаға келген болатынмын. Әкем күзетші, анам ұстаз. Сіздер сияқты асып тасып жатқан байлықтар жоқ. Ата-анамның үмітін ақтау үшін Астанаға келдім. Мөлдір ханымға жылап еңіреп бармадым. Мөлдір ханым маған келіп жұмыс істеуді ұсынды. Астанада мені қолдайтын адам бар екен, мені қорғайтын адам бар екен деп келісімшартқа отырдық. Ол келісімшартта Тұрсынбек аға мен Мөлдір ханым мені әзіл әлеміне шығару керек болатын, киноға түсіру керек болатын, киіммен қамтамасыз ету керек болатын, концерттермен қамтамасыз ету керек болатын, және де ай сайын айлығымды уақытында төлеп отыру керек болатын. Өкінішке орай бұл кісілер бес тараптың біреуінде орындаған жоқ. Мені жаз бойы бай-манаптардың тойына, депутаттардың тойына, министрліктің, аппараттың тойларына тегін салып, соңында ақшамды бермей қойды. Бір министр ағамыз домбыра сыйлаған еді. Ол домбыраны Мөлдір ханым саған бере алмай мен арқылы алдың деп өзінің үйіне қойып қойды. Осындай адамдармен қалай мен жұмыс істеймін деп телефонымды алмай қойдым. Айшолпанға бір костюм тігіп бергенмін. Сол костюмді әлі киіп жүр деген сөзін естідім. Мөлдір ханым, егер де сіз проектіңізге костюм тігіп берсеңіз, ол сіздің продюсерлік міндетіңіз. Егер де проектіңізге костюм тігіп бере алмасаңыз, онда продюсерлікпен айналыспаңыз. Сондықтан мен өткенде айтқандай, мен тек қана бір Алладан ғана қорқам, басқа ешкімнен қорықпаймын. Қай жерде жұмыс істесе де, кімнің әйелі болса да қорықпаймын. Сондықтан құрметті Мөлдір ханым, Тұрсынбек аға, маған төлемеген айлықтарыңызбен байып кете қойыңыздар, аман болыңыздар. Бірақ та менің мазамды алмаңыздар, аяқтан шалмаңыздар. Өтірік айтып, бай балам салмаңыздар, сау болыңыздар. Қазақ елі әділдікті сүйеді.